Інжір жайлы не білеміз? Құран кітабында кейбір тамақтар мен өсімдіктердің аттары анық аталып өтілген. Кейбір тағам түрлерінің Құранда аталуы көзі ашық адамдарды ойландыратыны анық. Бұл тамақтардың Құранда аталатындай неден пайдасы бар? Уақыт өтіп, ғылыми зерттеулер жүргізілгеннен кейін көптеген тамақтардың пайдасы мен зияны анықтала түсуде. Құранда аты аталған тамақтардың жаңа қырларын анықтау арқылы олардың адам өмірі мен денсаулығында қаншалықты пайдасы туралы көбірек түсіне бастаймыз. Қасиетті Құран кәрімде аты аталған жемістердің бірі інжір, яғни тин. Тин інжірдің арабша атауы. Бұл сүренің алғашқы аятында ұлы жаратушымыз інжірге және зәйтүнге серт деп баяндайды. Олай деуінің себебі інжір мен зәйтүн пайдалы жеміс адамның денсаулығы мен өсуіне айтарлықтай әсер етеді және аурулардың алдын алады. Дәмі де тіл үйіретін азық. Інжір түп тұқымдасына жататын субтропиктік жеміс. Тамыры жақсы дамыған, сабақтары жасыл, сүтті шырынды ағашта өседі. Тарихшылардың айтуы бойынша ең алғаш Малайзияда пайда болған екен. Інжір түрлі дәрумендерге де бай. Атап айтсақ, құрамында С, В1, В2 дәрумендермен қатар каротин, кальций, калий, фосфор, қант, пектин заттары да бар. Ал кептірілген інжірдің құрамында А, В1, В2, ниацин, кальций, фосфор, темір, натрий, калий сынды элементтер мен дәрумендер кездеседі. Інжір қандай дертке дауа? Інжір мен зәйтүн тағамдық және фармацевтикалық құндылыққа ие болғандықтан адам денсаулығында ерекше рөл атқарады. Інжір қақырық себебінен болатын құрғақтықты көтеріп, әсіресе тамақта толық шықпай қалған қақырықты түсіреді. Тамақ, кеуде, суық тию, тұмау ауруларына өте пайдалы. Жөтелі күшейген адам үшін таптырмас ем. Зәрді көбейтеді. Тәбеті нашар болған кісі үшін аш қарынға жаңғақ немесе миндаль дәнімен қосып жесе тәбеті ашылады. Әрі суық тиюге қарсы антисептикалық боп саналады. Геморрой, қан тамырлар ауруына інжірдің пайдасы мол. Бүйрек тасын түсіріп, қуықты тазалайды. Улануға қарсы күресу қасиетіне де ие. Кептірілген інжір де өте пайдалы. Мәселен, сүт немесе сумен қайнатып ішсе, қызылша, қышыма ауруларынан, ыстық суықтан пайда болған қызаруларға да пайдалы. Жүйке жүйесін тыныштандыру қасиетіне де ие. Суға қайнатып, ауыз қуысын шайса, ет жиек жараларынан, ауыз қуыс жараларына ем. Інжірдің жүкті немесе бала емізетін аналар үшін орасан зор пайдалары бар. Інжірді піскен немесе шикі күйінде пайдалануға болады. Сондықтан оны жылдың кез келген мезгілінде қолдана аламыз. Жеуге болмайтын жағдайлар. Інжір ішектері қабынған немесе қант диабеті ауруына шалдыққан адамдарға көп пайдаланбаған жөн. Сондай-ақ інжір жеу бауыры әлсіз адамдарға және ас қорыту жүйесі ауыратын адамдарға насихат етілмейді. Себебі інжірдің құрамында қант және ақуыз мөлшері жоғары. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммедтің кімде-кім жүрегінің жақсы жұмыс істеуін қаласа, інжір жеуді жалғастырсын деп айтқаны тегін емес. Себебі құрамында калий көп болғандықтан жүрек қан тамырлар ауруына таптырмас ем. Мұны қазір медицина ғылымы да дәлелдеп отыр. Ислам тарихшылардың айтуынша, Зүлқарнайн жорыққа шыққанда ас орнына пайдасы мол, алып жүруге ыңғайлы, адамды тойдыратындай азық ретінде осы інжір жемісін көп пайдаланған екен.